Шымкент қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде денсаулық және қауіпсіздік айлығы басталды. Осыған орай төтенше жағдайлар басқармасы мамандары мектеп оқушыларының қатысуымен қауіпсіз балалық шақ акциясы негізінде практикалық жаттығулар ұйымдастырды. Бір-біріне соғысқан жағдайларда қолданылатын автобой и қосымша бұда бүкіл жарықпен қамтамасыз етілген, қараңғы уақытта жарықпен қамтамасыз етілген, бұда да КамАЗда үшінші орналасқан, бұл 20 киловатт болып бере алады. Шара барысында алмек Шымкент қаласы төтенше жағдайлар басқармасының мемлекеттік өрт бақылау бөлімінің бастығы бастаған бір топ мамандар төтенше жағдайлар кезінде алғашқы медициналық көмек өрт қауіпсіздігі туралы түсіндіріп, арнайы техникалардың ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін қолдану тәртібін таныстырып өтті. Практикалық жаттығу барысында 9-шы сынып оқушыларының қатысуымен өрт қауіпсіздігі шараларын ұштастыра отырып командалық сайыс өтті. Алайда жарыс басталмай тұрып, арнайы құрылғыларды қолдану барысында қауіпсіздік шараларды сақтау қатаң түрде ескертілді. Сонымен үш командаға бөлінген оқушылар өрт сөндіру құралдарын жылдам әрі дұрыс жирату, жауынгерлік киімін уақытқа кию және өрт сөндіргіш құралдарын пайдалану бойынша сынақтардан өтті. Бастысы төтенше жағдай кезінде зардап шеккен жандарға көрсетілетін алғашқы медициналық көмек көрсетуді үйренді. Ал төтеншеліктер болса, сайыс кезінде әр тапсырманың дұрыс әрі жылдам орындалуын, қауіпсіздік шаралардың сақталуына жіті назар аударды. Бізде өрт сөндіру қызметі өте ауыр жұмыс негізінде. Өрт шыққан кезде сендер көрген бір 0,1 пайызды көріңдер. Жарыс өте қызықты әрі тартысты өтті. Практикалық жаттығу кезінде ерекше белсенділік танытып, барлық сындарды дұрыс әрі ең жылдам орындаған қатысушылар анықталып, мақтау қағаздарымен марапатталды. Бұндай іс-шараның өткізілуі біздің мектебіміз үшін, оқушыларымыз үшін өте маңызды. Сіздерге әкімшілік атынан, ұжымымыздың атынан көп рахмет айтамыз. Бүгінгі іс-шараның нәтижесінде балаларымыз көптеген дағдыларды игеріп, білімін көтеріп, осындай төтенше жағдайды болдырмауға өз үлестерінде қосады деп сенеміз. Балалар арасында жарақатты болдырмауда білімін арттыру, балалардың қауіпсіздігін алдын алу, сондай ақ салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында өткізілген шаралар әлі жалғасын таппақ. Ал шара соңында оқушылар өрт сөндіру сатысына шығып, әуеге шарларды ұшырды.